Елі сүйген, елін сүйген елбасы. Облыс орталығында осындай атаумен Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күніне орай мерекелік іс-шара өткізілді. Оған Орал қаласының әкімі Абат Шыныбеков, еңбек ардагерлері, шаһар тұрғындары қатысты. Тәуелсіздік жылдарындағы елбасының еңбегі отансүйгіштік сезімінің үздік үлгісі. Мерекелік іс-шарада тұңғыш президенттің ел тарихындағы елеулі орны, ұлт көшбасшысы жүзеге асырған жүйелі реформалардың маңыздылығы жан-жақты айтылды. Осы жылдар ішінде Нұрсұлтан Назарбаевтың саясатының сенімді тірегі ретінде өңірдің өркендеуіне үлес қосқан аға буын өкілдеріне құрмет көрсетілді. 20-ға жуық еңбек ардагері қала әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Мерейлі мерекеге орай патриоттық әндер шырқалды. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы мерекесі қарсаңындағы 30 күнді 30 жұлдызды күн деп белгілеп күнделікті мерекелік іс-шаралармен өткізіп келе жатырмыз. Бұл концерт біздің елбасымыздың образын, елбасымыздың осы елімізге атқарған еңбегін халыққа, біздің жастарға көрсету мақсатында дайындалып отырған танымдық мерекелік концерт. Қазіргі тілек бәрімізге ортақ, сондықтан да бүкіл біздің мына жерлестеріміз Орал қаласының тұрғындарына бүгінгі мейраммен шын жүректен құттықтай отырып, жақсы жетістіктерге жетейік, еліміз аман, халқымыз тыныш болсын, Орал қаласы көркейе берсін дегіміз келеді.